Жақсы, құрметті ұстаздар. Бәріміз аман есен жатсақ, онда еліміз аман, жұртымыз тыныш болса, ақырындап сабағымызды бастайық. Енді жалпы кішкене бір шолу жасайын. Бүгінгі сабақ кештегі шалбақтың жалғасы. Бәрі бір-бірімен байланысты болып келе жатыр. Кеше бір кісілер сұрақ қойған еді, мына неде? Зумда артына фон қою деген нәрсе. Фонды міне көріңіздер, фон қоюға болады. Енді оны артынан тағы да көрсетемін, өйткені әзір мен зумда сабақ беріп жатырмын ғой. Сондықтан енді рабочий столдан рабочий столды көрсетіп барып, көрсету керек. Оның ішінде ешқандай нәрсе жоқ. Мына видео дегеннің ішіне басқан кезде астыңғы жағында тұрады фон деген. Өзіңіздің суретіңізді қоюға да болады, өзіңіздің суретіңізді қоюға болады. Мына остановить видео дегеннің астында тұр, рабочий стол көрініп тұрған болса, сол жерде выбор виртуальный фон деген тұр. Выбор виртуальный фон деген. Сол жерде мысалы не өзгерте беруге болады фондарды. Зумда сабақ бергенде, мысалы мынау жаңағы басқа да сырттан әкеп қосуға да болады, сырттан әкеп. Ол үшін жаңағы мына плюс деген басамыз, добавить изображение виртуальный фон деген плюс енді. Кеше бір кісілердің сұрауы бойынша ғана айтып жатырмын, мен бұған арнайы жеке тоқталатын боламыз. Фонды өзгерту міне. Жақсы, онда ары қарай жалпы бүгінгі сабақта, кешегі сабақтың жалғасы. Ассалаумағалейкум, қалдарыңыз қалай? Амандасыздар ма? Естіліп жатыр ма, Құрманбек аға? Саламатсыз ба? Естіледі, жақсы естіледі. Болды. Енді мынау, ойбай, бүгін кішкене бір сабақтың алдында 5 минут маған тоқталғым келіп тұр. Ақпараттық технологияның адамзат өміріне әсері қандай болып жатыр? Яғни біз осы кешеден бері айтып жатырмыз, 3 күн болды ақпарат технология. Бұл енді шынымен айтқан кезде көп нәрсені өзгертіп жатыр. Бұны енді осыдан бір 100 жыл бұрын Мөңке бидің айтып кеткен екен. Шақырмаса көршіге кірмейді, сарылып келіп тосады, құны жоқ қағазды судай шешеді дейді. Енді мен бұл кішкене жаңа керекті жерін ғана алдым. Себебі 2020 жылдың наурызынан бастап осы биылға қағаз ақша өз құнын жоғалта бастады. Яғни теңге де әлсірей бастады. Жалпы кез келген тек қана Қазақстан ғана емес, бүкіл дүние жүзінде жалпы қағаз ақшаның құны жоғала бастады. Қағаз ақшаның құны жоғала бастады. Міне құны жоғалғаннан кейін неше түрлі биржалар бар. Бұл ақшаның құнын белгілейтін биржа дейді. Мысалы Нью-Йорк бар, жаңағы Лондон бар, Жапония бар, сол сияқты үлкен биржаларда ақшаның құны жоғала бастады. Одан кейін мұнайдың бағасы әлсірей бастады. Мұнайдың бағасы түсе бастап еді, біздің экономикамыздың да шамасы белгілі бола бастады. Өйткені біздің экономика, Россияның экономикасы жалпы 50-60% осы мұнайға тәуелді. Міне мұнайдың бағасы түсе бастап еді, кезінде 100 неше доллардан әзір уже 30-40 долларға дейін түсті. Болашақта жалпы мұнаймен байланысты нәрселердің барлығы түседі бағасы. Өйткені мұнай экологияға өте зиян екен, мұнай экологияға. Ендігі нәрсе не? Ендігі нәрсе ақылды немесе жасанды сана технологиясына сұраныс арта бастады. Ақылды жасанды технология сұранысына. Жасанды технология деген адамның миына ойластырып жасалған, әзіргі былай қарап отырсаңыздар, не мықты программисттер бар. Әсіресе мына Google-дың ішінде, Google жалпы дүние жүзіндегі ең мықты бас істейтін балалардың бәрін алып кетіп жатыр өзіне. Оларда айына 25 000 доллар, 30 000 долларға дейін айына береді, оның сыртында бүкіл соцпакет дейді ғой, бүкіл жағдайын жасайды. Машинасын береді, үйін береді, айына 25 000, 30 000 доллар ақша береді. Сонымен бүкіл жаңағы ми істейтін, жалпы ақпарат технологиядан хабары бар, кішкене басқа балаларға қарағанда бір саты жоғары тұрған балалардың бәрін олар теріп алып кетіп жатыр. Ұлтына қарамай, жынысына, нәсіліне қарап жатқан жоқ. Себебі болашақта осы ақылды немесе жасанды технологиясы кім соны меңгереді, ол болашақты меңгерейін деп тұр ғой. Осы дүние жүзін меңгерейін деп тұр. Мынау қарасам, мынау робот, мынау адамдар. Енді кейбір адамдар қазір мысалы телевизордан көріп жатқан шығарсыздар, хабардан да естіп жатсыздар, адамдар роботпен үйленіп жатыр әзір. Үйдің бәрінде роботтар жұмыс жасайтын болды.
Кешіріңіздер. Енді қашықтан жұмыс жасау, мысалы ұстаздарда қашықтан оқу, дәрігерлер қашықтан операция жасау. Қазір дәрігерлер қашықтан операция, осы сияқты лабораторный кабинеттер көбейе бастады. Лабораторный кабинеттер көбейе бастады. Лабораторный кабинеттер. Мысалы, мынау сияқты үйде отырып, осы аспаптарды сырттан басқарып операция жасау. Өйткені мынау осы жолы коронавирус осыған сынақ жасауға не болды? Бірден бір себепші болды. Міне тұр. Қашықтан отырып диагноз жасау, қан қысымын тексеру, диагноз жасау. Одан кейін барып тамақ және зат таситын роботтар пайда бола бастады. Енді ешкімді сыртқа шығармады. Өткенде өздеріңіз білесіздер, 2 ай карантинде жатқан кезде осы сияқты роботтар уже сынақ жасауға болды. Міне. Зат таситын, тамақ таситын Жапонияда, Оңтүстік Кореяда, Қытайда осындай роботтар пайда бола бастады. Бұл енді роботтардың жалпы дамуына осы коронавирус не болды? Бірден бір себепші болды. Әлем қайда жанып жатыр? Әлемнің бағыты қайда кетіп жатыр? Осының кішкене түсінсек деген мақсатта осы бір слайдты дайындалғам. Бір 5 минут қой негізі. Енді ары қарай. Мысалы, мынау сатушысы жоқ, әр адам өзі кіріп, сауда жасайтын дүкендер пайда болды. Телефон. Барлық жерде төлем жүйесі болашақта телефон болады. Оны уже өмір дәлелдеп жатыр. Қазір өзімізде бір Каспий кредит бар ма, немесе Каспий код бар ма деп сұраймыз ғой бір жерге барсақ. Сразу телефоннан жібере саламыз. Мынандай көзілдіктер шыға бастаған, бұл жаңағы ауру адамдарды сразу білуге болады екен. Қылмыс жасаған ба бұрын соңында. Дене температурасы көтеріліп жатыр ма, осылар коронавирусқа байланысты осындай немелер пайда бола бастаған. Енді робот полициялар пайда болды. Көшеде сақшы роботтар. Камера арқылы адам бет-бетін таниды, сол арқылы кімнің қайда жүргенін біліп отыруға. Бұл мына жасанды интеллекттің дамуына өте үлкен не болып жатыр. Телефон. Осы телефон адамды басқарудың ең үлкен құралы әзірге айтқанда. Бұл жерден де болашақта ID карт дейді, өзіміздің қазіргі ұстап жүрген удастың жеке куәлігіміз ID карт. Енді осыған бүкіл мәліметтер жиналады да, болашақта солмен ғана жұмыс жасай беруге болады. Енді ода болмауы мүмкін, оны чипті телефонға сақтап, ол телефон арқылы да жұмыс жасай беруі мүмкін. Сондықтан да осы 5-10 жылдың ішінде осы өзгерістердің болып жатса, таңғалмаңыздар деген мақсатқа менікі. Енді бұл жерде әрбір мұғалім шебер дейді. Өйткені ақпарат технологиясы сондай дамып жатыр. Бүгінгі біздің айтқанымыз ертең ертегі сияқты болып қалып жатыр. Сондықтан да әр мұғалім өзі шебер болу керек. Мысалы, мен кеше бірінші күнгі тапсырмада Қазына апай өте жақсы талдап жасаған. Ол шығармашылық қабілеттерін сыныптағы мәселе шешуге бағытталатын дизайнер болу керек. Яғни шығармашылық қабілеттерін сыныптағы мәселелер шешуге. Мысалы, әр оқушының қандай қасиеттері бар, әр студенттің қандай қасиеті бар. Біз студенттерді көп зерттей бермейміз негізі. Ендігі мақсат осыған келе жату керек. Сол студенттің негізгі қандай немелері бар, проблемасы бар, біз соған қарай бейімделіп, соларды шешуге тырысу керек. Біз енді оған дейін өз проблемамыз шештік. Сондықтан да ақпарат технология осыған бізге не істейді екен, көмектеседі екен. Ал проблема бұл тек жобалау үшін жасырын мүмкіндіктер ғана. Мысалы, біз университетте көп жағдайда біз не жазамыз?
жаңағы дипломдық жұмыс жазамыз, одан кейін жаңағы бакалавр, магистратура болсын, одан басқа мынау гранттар бар, министерство тарапынан беріп жатқан. Осы гранттардың барлығы ең бірінші біз проблеманы білуіміз керек. Осы проблеманың жалпы шешу жолдары қандай? Ол осы міне былай қарасаң, кәдімгі үлкен бір жұмыс болып есептеледі. Енді жайлылық, комфорт аймағынан тастап шыққанда ғана шын мәнінде бір нәрсені не істеуге болады екен, үйренуге болады екен. Міне. Мысалы, сіздер міне 8-ге дедік, барлықтарыңызға рахмет, 8-ге шығып отырмыз. 19-18 адам қатысып отыр. Яғни біз жоқ, біз 9-да тұрушы едік, немесе 10-да тұрушы едік, одан бұрын болмайды деген сияқты ешнәрсе айтқан жоқ. Осындай комфорт аймақтан шыққан кезде ғана адамдар не істейді екен, бір проблеманы шешуге болады екен. Яғни басқа адамдарға қарағанда бір саты жоғары өмір сүреді екен. Бір саты жоғары өмір сүреді. Мысалы, Дональд Трамптың өзі таңертең 4:30-да тұрады екен. Бұл мүмкін емес дейді, сылтау дейді. Мысалы, 3 күннен бері көп кісілер жұмыс жасап жатыр. Кейбір нәрсені қолды сілтеп жіберіп, бұл мен істей алмаймын, мүмкін емес деуі мүмкін. Бұл енді былайша айтқанда сылтау. Бұл ақылсыздық деген тәжірибе. Яғни тәжірибесі аз адамдар, бой қойшы, бұны не істеймін, бұны қолданып, өзімнің бұрынғы білімім жетеді ғой деп. Бұрынғы біліміміз жетеді, бірақ ол кішкене ескірді. Ол ескірді. Қазіргі студенттерге ол жарамай жатыр. Бұл пайдасы дейді немене? Менмендік, байқап көр дейді, арман дейді. Сондықтан да адамда арман біткен ба? Арман, үміт, сенім осы бүгінгі дейінгі бізді жетелеп жатыр ғой. Жетелеп келе жатыр. Әлі де жетелейді. Адамзатты, жалпы адам баласын осы 3 нәрсе ғой жетелейтін нәрсе. Сондықтан да арманымызда, үмітімізде, сенімімізде етпеуіміз керек. Бізде алда әлі неше күн бар. Бүгін тоқтап қалмауымыз керек. Қойшы болды деп. Сондықтан да міне әлі де кеш емес. Неше күн кешігіп қалған болсаңыз, бүгіннен бастап кетіңіз. Немесе жаңағы бүгін тура сабақ біткеннен кейін бастап кетіңіз. Сондықтан да сіздерге үлкен мүмкіндік бар. Бұл енді сабақтың алдында біріншіден мотивация деп айтуға болады, екіншіден ақпарат технологияның адамзат өміріне қандай әсері бар, одан кейін студенттерге қалай пайдаланамыз, осы бағытта кішкене ғана шолу, енді ары қарай негізгі практикамызға көшейік. Ал жақсы, кеше бізде бір кісілер сұраған, осы менің фонын қалай өзгертуге болады деген. Фонды қалай өзгертуге. Мен және де айтып кетейін. Мына жерде остановить фон деген ішінде, остановить видео деген астына кірсеңіздер, Мұхтар аға сұрады ғой деймін. Выбор виртуальный фон деген тұр міне. Выбор виртуальный фонның ішінде кірсеңіздер, міне фондарын өзгерте беруге болады. Немесе осының үстіңгі жағында добавить изображение виртуальный фон деген тұр, оны өзіміз сырттан әкеп қоюымызға болады. Мынаны сырттан әкелген сурет. Соның ішінде сіз жаңағы кәдімгі жүріп отырған сияқты сабақ бере бересіз. Осының бәрі не істеліп жатыр? Запись жасалып жатыр. Жалпы, жақсы, енді бүгінгі сабақтың басында кіріспе деп айтуға болады. Мынаны кішкене астыға түсіріп қояйын. Енді біз кешегі сабақта сіздермен Google-ды көрдік. Яғни, Google-дың мына жерде қалай аккаунт ашу керек кешегі сабақта. Одан кейін интернеттегі флешкаға деректерді қалай сақтауға болады. Интернеттегі флешка деген жаңағы қандай не деген сөз. Google диск деген. Google диск. Интернеттегі флешкаға қалай сақтауға болады деген. Google диск. Енді өзіміз жасаған видеоны YouTube-қа қалай саламыз. Кеше оны көрсеткен, мен бүгін де бір көрсетіп жіберейін. Өзіміз осының алдында бір видео жасаған болатынбыз. Яғни PowerPoint-та, Word түріндегі лекцияларымызды видео форматқа айналдыру. Себебі оны YouTube-қа салу керек. Оны YouTube-қа салудағы мақсатымыз студенттерге жіберу, ссылка арқылы. Біз мысалы 15 минуттық, 1 минутты, 1 сағаттық видеоны жіберу қиын болады. Мысалы мен кешегі сабақта әлі загрузка жасап отырмын. Өйткені қазіргі мынау мен тұрып жатқан жерде кішкене интернет дұрыс емес екен. Қазақтелекомға заявка бердік, олар әлі келген жоқ. Жол алыс дейді ғой, что-то келе алмай жатыр еді. Қаланың іргесінде тұрамыз, бірақ сонда да алыс деп жатыр. Может, заявка көп шығар. Түсінбейміз. Енді может бүгін ертең келіп жатса, ол да жаман болмас еді. Сондықтан да бұл жердегі интернеттің жылдамдығына тікелей байланысты. Енді ондағы офис бағдарламасымен жұмыс жасау, енді оны көп қолдана бермейміз. Енді осының ішіндегі студенттерден тест және сауалнама алуды көреміз. Қазір мен мысалы өзіміз жасаған видеоны YouTube-ға қалай салуды бір көрсетемін. Одан кейін ең соңғысы студенттерден тест және сауалнама алуды көреміз. Яғни тура сол Google дискінің ішінде, Google-дың ішінде осындай функция бар. Бәрі әзірден кешеде біз Google туралы айтып жатқанбыз, бүгін де Google туралы айтып жатырмыз. Ең бірінші аккаунт ашуымыз керек. Аккаунт ашылды деген сөз, яғни біз YouTube-қа заңды түрде тіркелдік деген сөз.
заңды түрде тіркелді деген сөз. Енді ода не істей алуға болады? Бұл жерде флешкаға деректерді сақтауға болады. 15 гигабайт деген үлкен кеңістік. Одан кейін YouTube-қа өзіміз жасаған видеоны, естеріңізде болсын, өзіміз жасаған видео. Ешқашанда біреудің видеосын көшіріп салмаңыздар. Себебі ол плагиат болып есептеледі. Бір рет ескерту береді сізге, екінші рет ескерту береді, үшінші рет сразу сіздің бұл неменеңізді жаңағы құлыптап тастайды. Сондықтан да бұл жерде плагиатқа өте мән беріледі. Одан кейін барып төртіншісі, бесіншісі студенттерден тест және сауалнама алуды көреміз. Одан кейін жерде офис бағдарламасы деген жаңағы Excel, Word, PowerPoint. Енді бұл жердегі PowerPoint-тың біздің қолданып жүрген PowerPoint-қа қарағанда ерекшелігі, бұл жерде кішкене нелері көп, шаблондары көп болады. Одан кейін жаңағы бірлесіп групповой жұмыс жасауға болады. Енді бұны өздеріңізге тапсырма ретінде өздеріңіз көресіздер. Енді менің көрсететін, мен негізгі нәрсені көрсетіп жатырмын, ең астындағын көрсетемін, ана үстіндегісін бір рет қайталаймыз қазір. Одан кейін уақытымыз болып жатса, Vivix деген платформамен жұмыс жасау жолдарын көрсетемін. Себебі не? Себебі біз қазір Zoom-мен жұмыс жасап жатырмыз. Егерде алда жылда Zoom жұмыс жасамай қалса, кешегі сияқты алдында техникалық проблема болып жатса, онда Vivix-пен жұмыс жасауға. Немесе YouTube-пен. YouTube-ға міндетті түрде біз кеше көрдік, біраз кішкене сәтсіз шықты, бір себебі біз бір программаны қосқанымыз жоқ. Біз оны бүгін бір программаны қосып істеп көреміз. Осы үш нәрсені бүгін меңгере алсақ, Vivix, YouTube жаңағы нәрсе. Онда бізге жаман емес. Күнде уже кішкене көбейтіп жатырмын. Себебі сіздердің де көздеріңіз үйренді маған, мен де сіздерге үйрене бастадым. Қолдарыңыз ақырындап дағды қалыптаса бастады. Енді меңгерулеріңіз кішкене көбею керек. Vivix платформасы тура Zoom секілді. Оны қалай тіркелеміз, алдын ала план қалай құрамыз, студенттерді қалай шақырамыз, ішіндегі негізгі функциялар қызметі. Осының бәріне тоқталамыз Vivix. Vivix-тің Zoom-нан айырмашылық жері неде? Zoom-нан айырмашылық жері Vivix-тің. Бұда көп жағдайда 50 минут уақыт береді. Zoom-да 40 минут қой. Одан кейін бұл жерде тегін вариантта 200 адамға дейін қосылады. А Zoom-да 100 адамға дейін қосылады. Сондықтан да осындай ерекшеліктер бар. Vivix тек қана атауы ғана, анау біреу Zoom, бірақ екеуінің негізгі функциялары бірдей. Бірақ Vivix Zoom-ға қарағанда 50 минут береді, 200 адамға дейін қосыла алады. Тура осы Zoom әзір қалай қосылып отырмыз, Vivix-те де солай қосылуға болады. Может, бүгін жақсы меңгеріп кетсеңіздер Vivix-те, может, ертең Vivix-те сабақ етіп көреміз. Немесе бүрсігінде сабақ өтіп көреміз. Сол кезде сіздерде міндетті түрде запас вариант болады. Ертең, может, 50 минуттан болатын болса, сіздерге дәл келетін болса, Vivix-те неге өткізе бермеске? Міндетті түрде барлық адам Zoom өткізеді екен деп Zoom-ға көшіп кету шарт емес бұл жерде. Өзіңіз білетінге байланысты өз жағдайыңызға, егерде өз проблемаңыз шешетін болса, неге Vivix-те өткізе бермеске? Осындай бірнеше варианттар бар. Міндетті түрде запас вариант қалдырып қойыңыздар, құрметті оқытушылар. Жақсы. Ары қарай енді Zoom-ға қайта оралайық. Енді міне бүгін загрузка енді ғана завершить болды. Кешеден бастап жаңа ғана немене болды. Біресе интернет ұстайды, біресе ұстамайды. Сонымен кешегі күннің видеосын енді ғана немене қылды. Кеше бір кісілер сразу сұрап жатыр. Ол сразу сұрағанда мен 2 сағат бойы сөйлеген нәрсені интернетке загрузка жасау деген өте үлкен гигабайт. 2 гигабайт па 3 гигабайт екен. Оның өзін қысқартқанның өзінде сондай болып тұр. 3-4 гигабайт нәрсені интернетке жүктеу өте қиын болады екен. Тем более біздің қазіргі біздің интернет түріне айтқанда, Қазақстан интернетіне айтқанда. Енді кеше біз Google аккаунт ашқанда осындай функциялар бізге доступный болды, дискі болды, Google диск деген. Google диск ол 15 гигабайт кеңістік беріледі. Одан кейін YouTube болды. Енді YouTube-қа видео ғана салуға болады. Басқа еш нәрсе саламаймыз. PowerPoint, Word, басқа фото, ана-мына ештеңе саламаймыз, тек қана видео формат қана. MP4 немесе AVI немесе WMV деген өзінің форматтары бар. YouTube-ты басамыз. YouTube-ты басқан кезде осының үстіңгі жағында бала шаға көретін ғой күнде. Сонда мынандай нәрселер шығып кетеді. Не нәрсе көрсеңіз YouTube-та 1-2 күн, соған байланысты ақпарат сразу шыға келеді. Хабар көрсеңіз хабар шығады. Мен көп жағдайда BBC көрем. Сол BBC Қырғыз, BBC Россия кете береді екен. Одан кейін футбол көреміз, осыған байланысты. Балалар не көреді, соны шығып жатыр. Енді қарасаңыздар, мынау үстіңгі жағында создать деген кнопка тұр. Немесе камераның суреті. Үстінде плюс деген қосу деген сөз.
плюс деген қосып кіргізу деген, кіргізу деген. Енді осының үстін бассаңыздар, добавить видео немесе начать трансляция. Добавить видео деген басамыз. Добавить видеоны басамыз. Добавить видеоны басқаннан кейін мына жерде выбор файл деген міне. Выбор файл. Выбор файл деген сөз жаңағы видео қандай видео саласыз, соны белгіле деген. Кеше осыны біз екінші күнгі видеода көздеріңіз жаздыңыздар, бірінші күн, екінші күнгі. Сол жазған видео сабағыңызды осы жерге кіргізуіңізге болады. Мысалы, мынау басқа форматтар мүлдем кірмейді, тек қана MP4, WMV сияқты форматтар ғана кіреді бұл жерге. Форматтар ғана. Өзіңіз жасаған видеоны осы жерге жазасыздар да, мысалы, таңдайсыз, открытті басасыз, болды. Өзі автомат түрде загрузка жасайды. Интернетіңіздің жылдамдығы жақсы болса, 1-2 минутта жасайды, ал нашарлау болса, онда бір 10-15 минутта жасайды. Зато күнде бір видео салып отыратын болсаңыздар, 30 күнде 30 видео шығады. Бұл деген үлкен қор емес па сіздің. Видео сабақтар топтамасы осындай пайда болады. Осты пайда болады. Жақсы. Бұл бір кешегі сабақтың жалғасы деп айтуға, немесе жаңағы оқытушылардың сұранысы бойынша шамалы қайталау. Енді міне кешегі тренинг 3-ші күн жаңа деген енді ғана жасалып жатыр. Өйткені бұның бұл 2 гигабайт па 3 гигабайт міне. 2 гигабайт 3 гигабайт. Бірінші күн тренинг болатын болса, бірінші күн тренингті 25 адам көрген екен, жалпы почти. Жаңа тренинг екінші күнде 5 адам көріпті. Значит, кеше адамдар, кісілердің қолдары бос болмаған, көрілмеген. Сондықтан да қайталап отыру керек. Может, кешегі сабақ түсінікті болды ма екінші күнгі? Егер де оның алдында нәрсе қайталанды ма? Сондықтан да мына жерге қарап отырып та, осы лелмелердің қаншалық көрілген, просмотр қанша болғанын көріп алуға болады. Жалпы жақсы. Енді ары қарай кеттік. Енді тағы да сол Google-дың ішінде студенттерден сауалнама тест қалай аламыз деген сұрақ туындайды. Яғни бұл бізге не үшін керек? Кері байланыс үшін керек. Студенттерден тест және сауалнама алу үшін ең бірінші Google аккаунт ашып алғаннан кейін неге кіреміз? Ең бірінші қадамда дискке кіреміз. Диск деген бар. Диск деген. Диск дегеннің ішінде диск дегенге кіреміз. Қазір бір кішкентай сауалнама жасап, мен сіздерге жіберем. Сіздер толтырасыздар да, сіздер толтырасыздар сөзден, содан бастап мыналарды бәрін өшіріп тастай салайын. Енді екінші қадамда не істейміз? Екінші қадамда создать дегенге кіреміз. Создать дегенге кіреміз, одан кейін еще. Одан кейін немне? Google Form деген. Google Form. Бірінші сауалнама құрауды біле көрсетеміз. Сауалнама құрастыруды көрсетеміз. Одан кейін сауалнама мен тест деген бөлек нәрсе, құрметті сөздер. Сауалнама дегенде тек қана жауап береді, болды. Аты жөніңіз кім? Қай университетті бітірдіңіз? ЖСН, туған жеріңіз, әке-шешеңіздің аты жөні деген секілді нәрселер. Оны енді студенттерден жылда сұрайсыздар сіздер. Әрбір сентябрь сайын сұрайды, сіздерден сұрайды. Осындай бір шаблон жасап қойсаңыздар, студенттерге жібере салсыздар, олар толтырады, сіздің аккаунт, сіздің жаңағы осы аккаунтыңызға автомат түрде түсіп отырады. Бұл өте жақсы, қолайлы, қазір көресіздер. Мысалы, сауалнаманың формасы неме дейміз? Студенттер туралы. Студенттердің жеке мәлімет деп қояйық. Студенттер туралы немесе оқушылар туралы жеке мәлімет. Студенттер туралы жеке, оқушылар туралы, балалар туралы жеке мәліметтер деп қояйық. Студенттер немесе оқушылар туралы жеке мәліметтер. Енді жеке мәліметтің ішінде бірінші аты жөні, аты жөні ішінде, оның ішінде мына аты жөнін жазғаннан кейін, мына оң жағында один из список дейді, бұл жерде енді біз таңдамаймыз ғой. Бұл жерде таңдау вариант жоқ. Аты жөні өз жазады, текст болады, текст строка болады. Текст строка өзі мына жерге отдельно жазады. Бұл міндетті түрде обязательно, міндетті түрде жазылу керек аты жөні. Одан кейін келесі. Келесін қосу үшін добавить вопрос деген тұр.
Добавить вопрос дегенде сіздер ойламаңдар, бұл жерде сұрақ тест екен деп. Жоқ, бұл жерде сауалнама қарастырып жатырмыз, иә? Бірінші аты жөнді, одан кейін екінші немене? ЖСЕ. ЖСЕ деп қояйық. ЖСЕ. Жеке сәйкестендіру нөмірі. Бұл жерге де немене болады? Текст строка болады. Текст строка болады. Келесі, добавить вопрос. Қандай еді? Студенттерден тағы не сұрауға болады? Тұрақты мекен-жай ма? Тіркелген мекен-жай, иә? Тіркелген мекен. Тіркелген мекен-жай. Сіздерге бәрі естіліп тұр ма, құрметті оқытушылар? Тып-тыныш болып қалдық қой. Естіліп тұр, Естіліп тұр ма? Тыныштық болса да болмайды екен ғой. Тіркелген мекен-жай. Енді кішкене грамматикалық қате келіп жатса айып етпеңіздер. Тіркелген мекен-жайда бұл жерде де міндетті түрде біз не болады? Текст абзац болады. Енді кейбір кісілер Алматы облысы, Талғар ауданы деп ұзақ жазуы мүмкін, абзац. Оны өздері жазады. Бұның барлығына не болады? Міндетті түрде жазылады, обязательно деп қойыңыздар. Бұны толтырмаса келесіге өтпейді деген сөз. Бұны толтырмаса келесіге өтпейді деген. Жоғарыға шығарып қояйын. Одан кейін тағы не сұрауға болады студенттерден? Туған жылы. Туған жылы, е? Туған жылы. Туған жылы болатын болса, туған жылы. Осының ішіне кіреміз да, не таңдаймыз? Дата деген таңдаймыз. Болды, өзі таңдап, өзі қойып береді жерге. 1995 жылы 7 айдың 25-і деген секілді өзі датаны қойсаңдар болды, өзі автоматты таңдап береді. Тұрақты тіркелген мекен-жайы, одан кейін тұрғылықты мекен-жай деп қояйық мына жерге. Тұрғылықты мекен. Тұрғылықты мекен-жай. Енді бұл жерде де тоже сондай текст абзац болады. Тағы не сұрауға болады студенттерден, немесе оқушылардан? Ата-анасы туралы мәліметтерді сұраймыз. Ата-анасы туралы мәлімет. Уақытымыз 10 минут неден тез өтіп кеткен, қазір беріп жібереміз. Ата-анасы туралы мәлімет. Болды. Енді бұл ата-анасы туралы мәлімет тоже сондай текст абзац болады. Мен қазір сіздерге жіберем. Сіздер толтырасыздар. Сіздер қазір студенттер орнына отырсыздар ғой. Содан кейін жауабы менің осы аккаунтымызға түсіп отырады. Қай аккаунттан жібересіз, сол аккаунтқа түсіп отырады жауабы. Қазір оны мен қалай жіберуге болады? Мен бәрін толтырып алдым. Мен не істеймін? Отправить деймін. Отправить десем, жіберудің екі түрлі жолы бар. Бірінші электронды почта міне. Поштаға жіберуге болады. Ал екінші осының астында жағында тұр, ортасында ссылкасын жіберуге болады. Бірінші электрондық почта мына жерге пәленбай поштасын бәрін теріп, немесе общий поштаға жібере салуға болады, отправить деп, немесе ссылкасын. Көп жағдайда ссылкасын жібере салған дұрыс деп ойлаймын, тиімді. Егер де мына жерде Facebook'қа, Twitter'ге жіберуге болады екен. Егер де WhatsApp қосылатын болса, тіптен жақсы еді. Онда WhatsAppқа прямо жерден жібере салуға болады. WhatsApp группаға. Осын біз прямо жібере алмаймыз. Мына ссылкасын көшіріп аламыз да, өзіміздің поштамызға жіберіп алайық. Мына жерден. Поштамызға жіберіп алып, поштамыз арқылы поштадан алып, поштадан мен телефоннан ашылады ғой поштам. Сол телефоннан ашамда сіздерге WhatsApp группаға жіберем, қазір сіздер толтырасыздар. Асықпай тез толтырып жіберіңіздер. Сол кезде практика. Үстінде көрсету керек та, сонда сіздердің көздеріңіз жетеді да, былай істеуге болады екен ғой деген нәрсе бар. Уақытымыз 8 минут уақытымыз бар, ештеңе үлгереміз. Қазір мен телефонды әкеліп алайын.
Жек, түспей жатыр ғой. Қазір 1 секунд. Керек кезде түспей қалатын ай осы. Қазір Gmail-мен жіберіп көрейік. Келді. Қазір мен общий группаға міне студенттер немесе оқушылар туралы жеке мәліметтер қараңыздар. Сол жерден прямо телефоннан ашып толтыра беріңіздер. Қазір мен сіздер күтіп отырам. WhatsApp группаға кіріңіздерші, WhatsApp группаға. Көрдіңіз, керек барды ма сіздерге? Келді. Соны ашып толтырыңыздар. Сіздер толтырасыздар, менде маған несі түсіп отырады мына жақтан? Ответ түсіп отырады. Ответ дегеннің ішінде жауаптар шығып отырады. Әлі ешкім толтырған жоқ. Асықпай тез толтырып жіберейік, өйткені 5 минут уақытымыз бар. Аты жөніңіз, тіркелген мекен-жай деген. ЖСН-ді көрсету міндетті ме? Міндетті емес. Бір сан жасасаңыз болды. Сан жасасаңыз. Өтіп сан жазсам. Жай бір сан жасасаңыздар, бұл енді сіздерге мысал ретінде ғой. Ана шынайы ретінде, шынайылығын арттыру үшін, көрсету үшін ғой сіздерге. Ең соңында отправить деген бассаңыздар, маған жауап түсіп отырады. Отправить деген. Міне бір адам жауабы келді, қараңыздар экранда да бір адам міне. Нұрболат ағай жөнелткен. Одан кейін Дана, міне нелер түсіп отыр міне. 3 адам. Мына вопрос деген жаңағы мен құрастырған. Осының қасында ответ деген тұр. Уже жерде кім толтырып, уже студенттерден біліп отырасыз да. Пәленбай толтырдың ба? Еще уақытымен келіп отырады. Оларды дәлелдей аласыз. Сен мұнша уақытта жіберіпсің. Мұнша уақытта мен көрдім дегенде. Уже 5 адам міне. 5 адам. ЖСН тіркелген мекен-жайы, тұрғылықты мекен-жайы деген сияқты ата-анасы туралы мәлімет. Енді тағы да толтыра беріңіздер, көрейік. Жеті адам болды. Алыс қашықта отырып, студенттермен сауалнама алудың, басқа да жеке мәліметтер толтырудың тамаша жолы деп айтуға болады. Сразу сол үстінде отырып. Ойбай жібер деп звондап, ойбай мен почтаға барды, немесе келмеді деген сияқты нәрселердің бәрінен не боласыздар? Адагуде болуға болады. Бұл оқушылардан дала беруге болады. Міне, өздеріңіз көріп отырсыздар, 11 адам, ответ 11 адам жауап берді. Сразу соның ішінде отырып көрсете беруге болады. Алматы, тұрғылықты мекен-жай деген сияқты 11 адам міне. Сіздерді бірден сразу компьютерге жұмыс жасату. Вопрос болатын болса, вопростардың түрлері мынау тұр міне. Одан кейін отдельный позволитель болса, жеке мәліметтер көруге болады. 12 адам толтырылған екен, 12 адам. Жақсы. Енді өте жақсы, рахмет. Осының қасында создать таблица деген тұр. Ответтің ішінде қарасаңдар, міне 13 адам. Ол толтырыла береді. Соның астында создать таблица. Бұл Excel-ге автомат түрде жасап береді өзі. Excel-ге. Бұны жасап отырамыз. Студенттерден мәлімет аламыз, немесе оқушылардан аламыз, оны таблица құрамыз, жасап отырамыз. Бұндай керек емес, енді оны өзі автомат түрде жасап беріп отыр. Яғни, не істейміз? Создать таблица деген басамыз. Мына жерге немене? Атын таблицаның несі? Аты қандай десек болады? Студент деп қоя салайық. Студент, оныңге создать деген басамыз.
Енді қазір көрейік. Міне, студент деген ішінде отметка время ең бірінші Нұрболат ағай болды, одан кейін ары қарай Дана, Айсұлу өз уақыттарымен көрініп тұр мына жерде. Аты жөні, ЖСН, тұрғылықты мекенжайы, туған жылы, тұрғылықты мекенжайы, аты анасы туралы мәлімет. Ары қарай кете береді. Қандай мәліметтер сұрайсыз, бәрі тұра береді. Тұрғылықты мекенжайы. Мыналардың бәрін етіп, өздеріңіз Excel'де болды. Excel'де уже дайын мәліметтер. Кім жібереді? Деканат сұрай ма, директор сұрай ма, осыны жібере бересіздер. Бұл студенттерден немесе оқушылардан алыс қашықта отырып мәлімет алу. Енді 1 минут уақытымыз қалды. 1 минут уақытымыз қалды. Әзір сабақтың бітуіне. Бізде бітіп қалдық. 40 минут. 8-ден 40 минут өткенде қайта қосыламыз. 8-ден 50 минут өткенде. 10 минуттан кейін 10 минут асықпай тез бір шай ішіп алыңыздар, кофе ішіп аласыздар ма? Болмаса 15 минут берейік жарайды. 8-ден 55 өткенде бәріміз үшеуде отырайық. Сразу бастап кетеміз. Артын күту деген нәрсе жоқ бізде. Қосылып алайық, күтіңіздер деген 15 минут бір шай ішіп алыңыздар. Содан кейін барып, сразу екіншіден бастап кетеміз. Мынаны шай ішіп отырғанда қорытып отырасыздар. Жалпы түсінікті ғой. Түсіндіңіздер ме жалпы? Мен таблица қалай ауысқанын алдым көрмей. Келесі сабақты, басында сразу көрсетіп кетемін. Басында 1-2 минут көрсетіп кетемін. Басында 1-2 минут көрсетіп кетемін, о жағынан не болмаңыздар. Жақсы, рахмет. Не беріп жатыр. Енді әзір басында тағы бір қайталап жүрсем, уже сіздерге әбден жақсы қонады. Бірақ көп жағдайда мына үй тапсырмасы кішкене шала болып жатыр. Құрметті оқытушылар, үй тапсырмасын мен неге сұрап жатырмын? Себебі көбірек жұмыс жасау керек. Маған результат керек, маған сан емес, маған жаңағы сапа керек. Маған сапа керек. Барлықтарыңыздың біліп шыққандарыңыз керек. Сол кезде менің де енді бұл жерде студенттерге қалай жіберу керек деген сұрақ туындады бағана. Студенттерге қалай жіберу керек деген. Енді мысал ретінде студенттерге жіберу үшін жаңа құрып алдық қой. Құрып алғаннан кейін мына вопростың ішінде жоғары жағында тұр, отправить деген тұр. Осының қасында просмотр деген алдын ала көріп алуға да болады. Мысалы, қатесі бар ма, жоқ па, обязательно деген. Аты жөні, ЖСН, тіркелген мекенжайы деген. Енді ары қарай көріп алғаннан кейін, осының астында отправить деген бар. Отправить деген бар. Отправить деген басатын болсаңыздар, мына жерге электронды поштасына жіберуге болады. Мысалы, пәленбай электронды поштасы. Email болсын, Gmail болсын, әлде электронды пошта болса, болды, кете береді. Одан кейін барып екінші ссылкасын. Енді көп жағдайда мен осыны пайдаланамын. Осы ссылканы копировать етіп аламын да, өзім поштама жіберіп аламын. Оны телефоннан ашып, о жақтан копировать етіп, студенттердің несіне жіберемін? Жаңағы WhatsApp группасына немесе Telegram группасына жібере салуға болады. Сонда жаңа сіздер қалай толтырдыңдар, тура солай толтырған кезде, мына жерде ответтің ішінде міне 13 адам. Жаңа 1 минуттың ішінде, 2 минуттың ішінде мен сіздерден сауалнама алып қойдым уже. 2 минуттың ішінде. Деген ақпарат технологияның несі деген сөз, жаңағы бізге тигізіп жатқан пайдасы жағы. Енді әрине ол мен өтілдей пайдалы деп айтпаймын, екі жағы да бар таяқтың. Енді тағы да бір сұрақтар болды. Енді оны қалай таблицаға апарамыз деген. Осының қасында ақырында анықтап қарасаңыз, созда таблица деген тұр. Созда таблица деген тұр. Осы таблицаның үстін бассаңыздар, өзі автомат түрде шыға келеді. Немесе аты жөнін қойып создать етуге болады. 13 адам толтырды, уақытымен бәрі тұр. Енді бұны өзімізге компьютерімізге көшіріп алуға болады. Жаңа файл дейсіздер де, импортировать десеңіздер де болады, немесе скачать десеңіздер де болады, скачать Microsoft Excel деген. Сонда сіздің өзіңіздің компьютеріңізге, немесе PDF форматында көшіруге болады. Басқа неше түрлі форматтар бар. Немесе Google дискіге апарып сақтауға да болады. Google дискіге апарып сақтауға. Мына жерде. Одан кейін импортировать дегенде, немесе отправить электронды поштаға жіберуге болады. Отправить электронды поштаға, осы жерден. Сразу электронды поштаға, өзіңіздің поштаңызда сақтап қойсаңыз да болады. Осындай міне. Бұл жерде
мына жерде артық дауыстар қаяқтан шығып жатыр? Ана тып-тыныш болады. Жақсы. Енді осы жерде немесе сіз өзіңіздің электронды поштаңызға жіберуге болады. Сонда бұл деген сөз, біз не істеп жатырмыз? Студенттерден сауалнама алып жатырмыз. Яғни жаңағы форма деген. Новый форма деген ішінде форма. Ол өзіңіздің қайда сақталып тұрады? Мынаны өшіріп тастасаңыздар, жаңағы Google дискінің ішіне сақталып тұрады. Қазір көреміз, бір амнаны етіп көрейік, ішінде бар ма, жоқ па? Міне новый форма деп тұр. Новый форма бүгінгі. Мынау студенттердің жаңа мәліметі, студенттердің жеке мәліметі. Мынаны өшіріп тастауға да болады. Астынан өшіріп тастауға да болады. Мынаны да өшіріп тастай салуға болады, керек емес нәрселердің бәрі. Бізге мынау ғана керек. Студенттердің немесе оқушыларда жеке мәлімет алу деген. Енді робототехника негіздері деген өзім сауалнама жасап қойғам. Өзіңіз әр пәніңізге байланысты немесе сауалнама не үшін керек? Сауалнама не үшін керек? Өйткені біздің пәніміздің ең басында сабаққа кіретіннің алдында немесе сентябрьде сол группаның деңгейін тексеру үшін керек. Группаның деңгейін тексеріп алып, сіздің сабағыңыздың дайындалу, жалпы оларға қандай нәрсе беремін, қандай нәрсе түсініксізде болып жатыр, сондықтан да жасырын сауалнама сол үшін керек. Жасырын сауалнама. Солда мынау осы студенттердің деңгейін анықтап алып, соған байланысты сіз неменен дайындайсыз жаңағы. Оларға беретін материалдар дайындайсыз, деңгейіне байланысты. Мына Блум таксономиясының 6 деңгейі деп айтады ғой, мысалы, білу, түсіну, қолдану, талдау, жинақтау, қолдану. Осы деңгейге байланысты олар қай деңгейде тұр? Мүлдем білмей ма, немесе түсінбей ма, немесе қолданып көрген ба? Қолданып көрген болса, оларға жақсы, одан да жоғары деңгейде айтасыз. Сонда тапсырма дайындау үшін де керек болады. Тапсырма дайындау үшін де осы сауалнама міндетті түрде керек болады. Енді тест қалай құрастырамыз деген сұрақ туындайды. Тест кішкене біраз тура жаңағындай, бірақ кішкене настройкасын өзгертеміз. Алхамдулилlah, кешіріңіздер. Ол тестті құрастыру үшін де тоже сондай кіреміз. Жаңағы дискінің ішіне кіреміз. Өзіміздің аккаунтымыздың ішіне дискіге кіреміз. Дискінің ішінде создат дегенге кіреміз. Создаттың ішінде еще дегенге кірдік. Одан кейін тағы да новый форма дегенге кіреміз. Новый форма дегенге. Новый форманың ішінде, мысалы, мына жерге атын жаңағы тест деп қояқ, математика туралы деп қояқ енді. Математика. Енді өйткені кішкене жазуға тұрғаннан біздің уақытымыз аздау ғой. Сондықтан математика 2-2-ні қосса, 3-3-ті қосса деген секілді. Бұл жерде тест математика. Енді бұның бір настройкасын ғана жасаймыз, қалғанның бәрі осы сауалнама секілді ұқсас. Мысалы, қарап отырсаңдар, мына настройка деген ішіне кіреміз, Пока әлі ештеңе құрастырғанымыз жоқ, біз настройканың ішіне кіреміз. Егерде тура осылай құрастырсаңыздар, ол сауалнама болып кетеді. Ал тест құрастыру үшін біз настройкаға кіреміз. Тест дегенге барамыз, соны не істейміз мына жерде? Активный қыламыз. Көріңіздер ме? Активный қыламыз мына жерде. Пока басында не активный болып тұрды ғой, жаңа жұмыс жасап тұрғанда, одан кейін сохранить деген басамыз. Онда ол міне тестке айналды. Тест варианты айналды. Қараңыздар. Сонда жаңағы дұрыс жауабы, дұрыс емес жауабы дегенді белгілей аламыз. Ал енді сауалнамада дұрыс жауап, бұрыс жауап дегендер болмайды ғой. Тек қана ол жерде жауап беру ғана болады. А тестте ол дұрыс жауабы, бірнеше жауап болуы мүмкін, бір жауап болуы мүмкін. Енді тестті құрастыра беруге болады. Бірінші сұрақ, мысалы, 5-ке 5 қосылған 8 көбейтеміз 9 деп қояйық. Жауаптары қаншай? Жауаптары. Мысалы, бұл жерде бір жауап дұрыс болуы мүмкін. Бір жауап. Один из список деген сөз, бір жауап деген сөз. Ал енді несколько из список деген сөз, бірнеше жауап дұрыс болуы мүмкін. Немесе раскрывающий дейді, жаңағы жасырынған жауаптар болуы мүмкін. Немесе шкала, сетка дейді. Біз енді негізгі көп кездесетін бір жауабы, бірнеше жауабы, одан кейін жаңағы жасырынған деген. Жасырынған. Енді біз әзір тест жасап жатырмыз.
Алдында сауалнама құрастырдық, енді тест жасап жатырмыз. Тест дегенде бұл жерде дұрыс жауап, бұрыс жауап дегендер міндетті түрде болады. Мысалы, мынаны есептесек, 72, 72-ге 5-ті қоссақ қанша болады? 77 болады, Енді ары қарай тағы да добавить дейміз. Мына жерде 78 деп қояқ, мына жерге 79 деп қояқ. Енді дұрыс жауап қайсы? Дұрыс жауабын белгілеу үшін астында ответ деген тұр. Ответ деген. Ответ деген жерге кіріп, қайсы дұрыс жауабы мынау не? Өзіміз белгілеп қоямыз. Өйткені құрастырып жатқан біз ғой, оқытушы ғой. Құрастырып қанша балл береміз бұған? Мысалы 5 балл берсек. 5 балл деп қойсақ, готов болды. Міне. Бұл сіз құрастырып жатсыз. 77 деген жауап дұрыс болатын болса, ол студентке автомат түрде 5 балл қосылады деген. Оны міндетті түрде жауап беру керек. Болды. Бірінші сұрақты құрастырып қойдық. Ең қарапайым сұрақ. Бір жауабы дұрыс математикаға байланысты. Енді екінші сұрақ, тағы да добавить вопрос деген қосамыз. Добавить вопрос. Тоже мына жерде не деп қосақ болады? 99 қосамыз 100 деп қойсайық. Сіздерге қиын болмасын. 99-ға 100-ді қоссақ, қанша болады? 199. Немесе 198. Екінші жауабы 199. Үшінші жауабы 200. Ары қарай кете береді. 208 деп қояқ. Дұрыс жауабы қайсы? 199. Ол үшін ответ дегенге барамыз. Дұрыс жауабын белгілеу үшін, мынаған балл берілмей қалады егерде дұрыс жауабын белгілемесеңіз. Балл беруіміз керек. Дұрыс жауабын белгілеп, балл беру керек. Ответ дегенге кіреміз да, 199 белгілейміз, мына жерге балл беріп қоямыз. 4 балл деп қоя салайық. Кішкене жеңілдеу ғой. Готов дейміз. Сонда екеуін жауап берсе 9 балл алады деген сөз. Ол міндетті түрде жауап берілу керек деген. Бұл міне бір жауабы дұрыс тесттің формасы. Мына жерге текст жаза беруге болады, сурет қоюға да болады. Қазір оны көрсетеміз, текст. Енді келесі. Келесі сұрақ. Енді текстпен көрейік, Қазақ математигін көрсетіңіз. Асқар Ж деп қоя салайын. Асқар Жұмаділдаев, одан кейін Мұхтарбай Өтелбаев деп қоя салайын. Одан кейін бұл жерде тағы да кім? Қасым Жомарт деп қоя салайық енді. Күнде естіп жүрген аттар ғой. Қасым Жомарт. Одан кейін жерде Асқар Мамин. Асқар Мамин. Енді бұл жерде қазақ математигін көрсетіңіз. Бұл жерде бірнеше жауап дұрыс болуы мүмкін, Один список болмайды, ол жерде несколько список болады. Көрдіңіздер ме? Сонда ответ таңдағанда бірнеше, мысалы, ответ дейміз де Асқар Жұмаділдаев, Мұхтарбай Өтелбаев. Егерде әншілер болса, әншілер көрсете беруге болады. Әншілер көрсе, әншілер. Сонымен готов. Мына жерге қанша балл береміз? Мысалы, 6 деп қояйық. 6 балл деп қояйық. Готов. Болды. Міне. Сонда бірнешеу. Егерде Асқар Жұмаділдаев, Мұхтар Өтелбаевты дұрыс белгілесе, онда оған 6 балл беріледі. Ол міндетті түрде жауап берілді деген сөз. Тағы да, мысалы ретінде фото кіргізуге де болады. Фото. Суретке қарап жауап бер дейсіз. Суреттегі кім? Суреттегі кім? Суреттегі кім болатын болса, один список болады да, осының қасында тұр міне. Осының қасында суреттің белгілісі тұр.
Сүреттің белгісі. Сосын үстін басамыз. Обзор. Обзорға кіреміз. Обзорға кіріп, так. Жаңа курс, жаңа материал. Мына жерде кім бар еді? Абылайханның суреті бар еді. Қайда қалды екен? Мына көрсетсіреш барын. Көп нетпей қайық. Уақыттамай қойық дегенім ғой. Суреттегі кімнің? Бұл негізі суреттегі бұл үш түркін ниеті болған екен. Үш түркін мынау ең алыс арашқа марафон дейді ғой. Үш түркін марафоннан жарыстан әлем чемпионы жапондық Қытай екен. Мен аты жөнін білмеймін. Үш түркін әлем чемпионы. Марафоннан әлем чемпионы деп қояйық. Әлем чемпионы. Одан кейін жапондық. Қытайлық. Басқа деп қойса. Басқа. Енді бұл жерде бірнеше жауап дұрыс болуы мүмкін, Бірнеше жауап дұрыс болуы мүмкін. Енді бұл жерде басқа енді жай мен мысал ретінде көрсеттім. Сондықтан бірнеше. Один, несколько здесь список болады да. Ответ дегенге кірсеңіздер. Марафоннан әлем чемпионы жапондық болды. Мына жерге балын береміз. 5 балл деп қоя салайық. 5 балл. Готов болды. Сонда міне бір жауабы дұрыс, бірнеше жауабы дұрыс. Одан кейін сурет араластырған немелер болды. Енді келесі тағы бір сұрақ методы добавить вопрос дейміз. Ол міндетті түрде жауап беру керек деді, міндетті түрде жауап беру керек. Енді тағы да бір сұрақ ететін болсақ, добавить вопрос десек, ортасына құрастыра беруге болады, астына мынау кете береді. Видеоға қарап жауап беріңіздер. Видеода не айтылған? Видеода не айтылған? Видеода не айтылған бола берсін. Бұл жерде суретті қоямыз. Онан кейін видеода не айтылған болса, добавить видео деген. Добавить видео деген бастық. Енді бұл жерде. Мысалы, мынау добавить видео, жаңа фотограф добавить изображение мына жерде де тұр, мына жерде видеода тұр, видеода тұр. Одан кейін жаңа текст өзіміз қолымыздан жазуға болады название, немесе добавить видео. Добавить видео деген кезде біз бұны YouTube-тан алып келеміз. YouTube-тан алып келу үшін ол ең бірінші YouTube-қа кіреміз. Кешеден бері айтып жатырмыз, YouTube осы ғаламтордағы ақпарат видео сақталған ең үлкен орта үй. Осы 80% видео осы жерде сақталған. Видеода не айтылған? Алаш арыстар деп қоярыз. Алаш арыстар дейік. Алаш арыстар. Мына жерде 4 минуттық. Енді бұл жерде осыны видеоның үстіңгі жағындағы ссылкасын көшіріп аламыз. Кешеде айтқанымыз, осы видеоның интернетке орналасқан жері. Полный көшіріп алдық. Копировать етіп аламыз да. Жаңағы мына жерге апарып не істейміз? Ставить етеміз. Содан кейін іздеп көреміз. Міне бар. Көріңіздер ме? Шықты. Бар болса шығады, жоқ болса жоқ деп айтады. Содан кейін немне? Үстін басамызда выбрать деген таңдау. Міне аста түсті.
Мысалы, варианттар. Видеода не айтылған? Бірінші вариант алаш жарыстары туралы. Алаш жарыстары желтоқсан көтерілісшілер деп У меня что я должна перед тобой оплачивать? желтоқсан көтерілісшілері, ашаршылық, Не надо меня слить! Не надо меня слить! тағы басқа. Енді бұл жерде міндетті түрде болу керек. Одан кейін ответ деген жерге кіреміз да, алаш жарыстар деген белгілейміз. 5 деген балды бердік. Готов дегені басамыз. Один из список деген сөз, бір жауап дұрыс деген сөз. Егер де бірнеше жауап болатын болса, несколько из список Ты болады. меня не отвали! Сабақ оқып атып, басқа нәрсемен айналысып отырмыз. Содан кейін айтамыз. Ештеңе түсінбедік, ештеңе оқымадық деп. Енді бұл жерде қарасаңдар, видеода не айтылған? Ана видеосы астында тұр, көрдіңіздер, видеосы астында тұр. Міне. Осы видеосын көреді да, мына жерде жауаптарын белгілейді. Жауаптарын немесе фото кіргіздік, фото кіргіздік. Тағы да не кіргізуге болады? Болды. Текст, фото, видео кіргіздік. Басқа не кіргіземіз? Басқа еш нәрсе кіргізе алмаймыз. Бұл енді интерактивті видео тест деген міне осы. Енді осыны студенттерге жібере беруге болады. Студенттерге. Жіберу үшін жаңағы айттық, отправить деген басамыз. Отправить деген басамыз. Содан кейін барып, через ссылка арқылы копировать етіп аламыз мына ссылканы, полный міне. Копировать етіп аламыз да, жаңағы бірінші өзім поштама жіберіп аламын, немесе ортақ поштаға жібере салуға да болады, ортақ поштаға жібере салуға. Негізі лажы бар, WhatsApp группаға жібергендеріңіз дұрыс. WhatsApp группаға жібергендеріңіз дұрыс. Сабақтың соңында әрбір 90 сайын бір неме алынады ғой, сол кезде осы сіздерге өте керек болады, әр 90 сайын. Соны отправить басасыздар, отправить басасыздар. Қазір мен жіберем, мен сіздерге неге жіберем? Группаға жіберем қазір. Так. Қазір группаға жіберіп жатырмын. Не, математика деген тест кетті, сіздер жауап беріп көріңіздер. Қазір бір 2 минут. Асықпай тезірек жауап беріп көріңіздер. Группаға кетті уже. Группаға кетті. Мынаны өшіріп тастайын. Новый форма. Жай жауап бере берсеңіздер болды. Міндетті ол енді ол жерде ешкім дұрыс демесе, просто формат жаңа көз алдық елестету үшін ғой. Тест дегенде дұрыс жауап, бұрыс жауап деген болады, бал беріледі. Ал енді немене сауалнамада ешқашан бал берілмейді. Осыны көп кісілер шатастырып жатады. Бір адам жауап берді, міне. Екі адам жауап берді. Міне. Сразу статистика шығып отырады, қараңыздар. Мен сіздерге сразу көрсетіп отырайын, міне. Статистика бойынша жаңағы графигімен өз шығап беріп отырады. 4 адам жауап берді, 77 дұрыс жауап бергендер. Дұрыс жауап бергендер деп тұр. Видеода не айтылған, алаш жарыстары деген, суреттегі кім деген сияқты міне. Осылай ол 10 сұрақ құрастырасыз ба, 100 сұрақ құрастырасыз ба, оны өзіңіз білесіз. 8 адам жауап беріп қойды. Отдельный пользователь болатын болса, ең бірінші, егерде бұның кім екенін, кім жауап беріп жатқанын білмесеңіз, онда бірінші сұраққа аты жөнін қоясаңыз болды. Аты жөнін қоясаңыз. Аты жөні кетеді, ары қарай екіншісінен бастап сұрақтар кетеді. Екіншіден бастап сұрақтар. Оған бал бермейсіз аты жөніне, тек аты жөнін ғана жазады, ары қарай келесі жауаптарын береді. Жауаптарын бересіз. Ондай да болады. Әзір сондай сұрақ қойылуы мүмкін да, мен соның үшін сразу алдын ала айтып жатқаным. Бірінші сұраққа аты жөнін ғана, оған бал бермейсіз, болды, аты жөні кетеді. Аты жөнін жазылады. Одан кейін ары қарай келесі кете береді. Келесі кәдімгі обычный сұрақ болып кетеді. 9 адам жауап берді. Міне.
Сразу сіздерге графигімен шығарып беріп отырмын. Графигімен шығарып беріп отыр. Дұрыс болса дұрыс, бұрыс болса бұрыс емес. Енді ары қарай кеттік. Енді және де тоже сондай міне қараңдар, создать таблица деген. Бағана Данада әріптесіміз сұрап еді. Создать таблица деген басамыз. Создать таблица. Мына жерге аты жөнін белгілейміз. Мысалы, жаңа математика болатын математика, математика болды. Создатты бастық. Азыр көреміз не шығатын. Міне. Бағалы, жаңа мына жерге бірінші қателік кеткен, бізден қателік кеткен аты жөн жазылу керек болған. Аты жөні қанша балл жинағаным не көрініп тұр, Общий қанша балл, соның қаншасын жинап тұр. Аты жөні керек, отметка время дегеннен кейін аты жөні, баллы, содан кейін әрбір сұрақ бойынша жауап берген. Әрбір сұрақ бойынша асыға жауап беру. Бұл жерде сразу немеде бойынша жаңағы Excel'ге автомат түрде шығарып береді. Міне сауалнама алу, тест алу біз екеуінде көрдік. Осы жерде бірден сұрасақ бола ма? Болады. Ана оқушыға ответ қалай көрініп тұрады мына жақтан? Оқушыға ма? Оқушыға кәдімгі сұрақ бойынша көрініп тұрады. Ответ көрінбейді ол жерде. Жоқ, балы ең соңында, балы көрінбейді. Балы көрінбейді, сіз айтып беріп отырасыз ғой. Сіздің кабинетіңізге түсіп отырады. Сіз қорытындылайсыз да өзіңіз айтып, міне балы, мысалы Пәленбай 25-тен 20 алған, Түгенбай 25-тен 25 алған, Пәленше 25-тен 25 деген аты жөні шығып тұрады да, сіз өзіңіз айтып беріп отырасыз. Ал енді оған мына телефоннан бүйтіп көрінбейді, тек жауап береді де, отправить етеді, болды, сізге түсіп отырады автомат түрде. Тағы да сұрақтарыңыз болса, қоя берсеңіздер болады осы жерде. Түсінбейтін сұрақтарыңыз болса. Рұқсат болса бір сұрақ, ана видеоны тек қана ютубтан алу керек пе, әлде қолдан қысқа видео жасап салуға бола ма? Негізі бұрындары қолдан жасалып салуға болатын мүмкіндіктер болған, әзір тек қана ютубтан ғана істеп қойыпты бұны. Бұрындары болған, әзір алып тастаған. Тек қана ютубтан ғана бұл жерде. Рахмет. Басқа сұрақтарыңыз болса, осы жерде бәрін қойып кетіңіздер. Бұл енді өте маңызды айтуға болады студенттермен оқушылармен кері байланыс алуға. Айта беріңіз. Біз мысалы үшін математикада көбіне есептер бергенде ше, үлкен сыныптарға. Формулалармен, мысалы үшін тригонометрия сондайлармен жазылып тұрады, оның несін қай жерден аламын? Оны алу үшін енді бұл жерде жазу кішкене қиындау болады. Оны жаңағы фотоға түсіріп, фотосын салуға болады. Оны өткенде сондай сұрақ. Фотосын саламыз ба? Иә, фотосын салуға болады. Оны да шығатын жолын дайындап қойды. Өткенде Евразия университетінде де математиктер оқыды ғой. Сол кезде солар сұрақ қойды, соны айтты. Фотоға түсіріп қоя салсаңыз, ары қарай өздері шығара береді. Жауап беріп, оны жазып, нетіп отыру қиын болып қалады. Ең қиын нәрсе формула жазу ғой жалпы. Иә. Соны фотоға түсіресіз де қоя саласыз, оны да шығарсын жол. Басқа сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Тағы да. Сұрақтарыңыз болмаса, онда келесі тақырыпқа өтейік. Осымен осы тақырып жабылды. Жалпы Google деген аккаунт тақырып жабылды. Енді болған, енді тағы да бағана бір әріптесіміз бір сұрақ сұрап еді. Мен соған кішкене тоқталып өтейін. Мысалы, мына get видеомен қалай жұмыс жасаймын деген сұрақ туындады. Мысал ретінде сіз осы алаш арыстары туралы бір видео көшіріп алғыңыз келсе, немесе кез келген тақырыпта видео көшіріп алғыңыз келсе, мына жерге жазасыз да, не іздеңіз келіп тұр. Осыны Алаш Орда фильм деп тұр, Алаш алыптары деп тұр, неше түрлі нәрселер шығып тұр. Өзіңіз қандай тақырыпты іздейсіз, соны өзіңіз мына жерге жазсаңыз шыға келеді. Мысалы, маған Алаш арыстары қызық болып тұр. Осы видеоны мен өзіме көшіріп алу үшін бірінші полный копировать етіп аламын ссылкасын. Одан кейін өзінің қасына новый выкладка деген ашам. Осы жерге get видео деп жазамын. Кеше көрсеткен болатынбыз, бұны кеше көрсеткен болатынбыз. Осы жерге барып, оң жағын басып не істеймін, ставить етем болады. Еш нәрсеге тиіспеймін, өзі автомат түрде шығарып береді. Не? Көрдіңіздер ме? Скачать видео. Енді осының ішінде скачать видео деген басам. Скачать видео деген. Онымен сохранить болады. Сохранить басам, оны рабочий столға ма, загрузкаға ма автомат түрде түсе келеді. Оған ешқандай программа орнатудың қажеті жоқ. Немесе скачать видео дейсіз да, екіншісін басайық.
20 ғасырдың егерде сізде осындай бір мүмкіндік шығатын болса, осы одан ештеңе емес. Осының қасында 10 минут уақытымыз қалды дейді. Осының қасында 3 нүкте тұр, 3 нүкте. 3 нүктенің үстін бассаңыздар скачать деген түріне. Тоже скачать деген бассаңыздар, сразу мына жерге компьютеріңізге көшеді. Бұл телефонға арналған вариантта. Смал деген телефонға арналған, кішкентай вариантын айтып отыр ғой. Телефонға арналған вариант. Жақсы. Енді кеше біз YouTube-тан прямо эфирде отырып сабақ бергенде кішкене сәтсіз шыққан. Себебі сәтсіз шығуының себебі мынандай болды. Бізге бір қосымша бағдарлама керек болды. Ол қандай? OBC студия деген. OBC студия деген бағдарлама. OBC студия деген бағдарлама, мына жерге мынанда OBC студия деп жазсаңдар шыға келеді, соның ішінде біріншісі. Қараңыздар. Бұл YouTube-пен екеуі бірге жүреді. YouTube екеуі бірге жүреді. Сіздің егерде компьютеріңізде Windows болатын болса, Windows дегені басасыздар, Mac болатын болса, мысалы менде MacBook болса, MacBook-ты көшіп аласыздар, Linux енді көп қолданбайды, бұл енді серверлер қолданады. Бізде көп жағдайда Windows немесе Mac. Қайсы сізде бар, соның ішінде біреуін көшіп аласыз. Көшіріп орнату өте оңай. Бұл енді абсолютті түрде тегін болады. Абсолютті түрде тегін бағдарлама. Міне қараңыздар. Ол YouTube-пен бірге жұмыс жасайды. Сайтымен танысып көрсеңдер де болады, YouTube-пен бірге жүреді, көп жағдайда. Бөлекте жүре береді, бірақ негізі YouTube-пен бірге жүрген, оның жаңағы неменесін ашады дейді, ерекшелігін аша береді. YouTube-та өз алдына жеке жұмыс жасауға кішкене қиындау. Жасайды, бірақ енді тек қана сөйлеу анау жағынан етеді. Енді бұнымен қалай жұмыс жасау? Осы OBC студия дегенді басып, Windows дегенді бассаңыздар, сіздің компьютеріңізге скачать етілді, оны установка жасайсыз. Кеше бірақ сіздер айтады, скачать етіп қойдым ғой, енді не істеймін дейді. Установка деген нәрсе бар, орнату. Үстін басасызда далее. Я принимаю деген мен жаңа осы шарттарға келсем деген басасыз, ары қарай далее болып кетеді. Орнатылып болса, онда сіздің компьютер неменеңізде мынандай значок шыға келеді. Сіздің компьютеріңізде міне OBC деген мына сияқты значок шығады. OBC деген мына сияқты значок шығады. Көрдіңіздер ме? Өздерінің бір эмблемалары тұр ғой. Эмблемасы. Мысалы, Move Recorder дегеннің эмблемасы мынандай, OBC деген. Енді OBC-ді ашамыз. OBC-ді ашып қоямыз. Орнатылып болғаннан кейін, установка жасалғаннан кейін ғана ол бағдарлама шыға келеді. Рабочий стол көрініп тұр ғой. Көрініп тұр ма рабочий стол? Көрініп тұр, Енді мынаның бәрін өшіп тастай салайын мен. Ол үшін бірінші не істеймін? Ол OBC мен YouTube-ты байланыстыру үшін не істеуім керек? Ол үшін жаңағы өзімнің аккаунтыма, YouTube аккаунтыма барам. Егерде алда мына OBC мен YouTube-ты не үшін бірлестіреміз? Себебі бұл жерде уақыт ограничение жоқ, жаңағы 40 минут уақытым толық қалды. Немесе анандай, бұл жерде отырып таңертең кешке қанша сөйлей берсең де болады. Екеуін, егерде компьютеріңіздің жаңағы немелері мықты болатын болса, жаңағы ішіндегі характеристикасы мықты болатын болса, таңертең кешке қанша отырып сөйлей берсең де болады. 2 сағат сөйлейсіз ба, 3 сағат сөйлейсіз ба, сөйлей беруге болады. Мысалы, Мұхаммеджет Тазабек күнде бір алдында осы прямо эфирге шығып осы YouTube арқылы сабақ беріп отырды ғой. Тура осы программаны пайдаланады. Ол үшін жаңағы бірінші YouTube-қа кірем. Өзім аккаунтыма кірдім, өзімнің аккаунтым тұр, байқауын саны бар деген. Басқа ешкім емес, өз аккаунтыңызға кіресіз. Сол жерден создаттың ішінде начать немене трансляция деген бар. Кішкене вижат етеді екен, басында. Скрит етіп қойға болмай ма екен? Жақсы, енді қазір ашылып жатыр. Ең бірінші план жасап аламыз. Ең бірінші план жасап аламыз.
Мынау кешегі ғой. Кешегі. Осы жерден запланировать немене? Трансляция. Запланировать трансляция деген тұр. Енді осының үстін басамыз да, мына жерде мына бұрынғысын не істейміз? Өшіріп тастауға болады. Действие дегенге кірейік. Удалить деген басамыз. Бұрынғысын өшіре салайын енді. Бұл бізге керек емес қой. Енді осы жерде запланировать трансляция деген басайық. Осының алдынан қолдарасын ба дейді? Жоқ, мен новыйдан қайтадан план жасайын. Бұл егерде жаңа уақыт 2 сағат, 3 сағат сөйлейтін уақыт болатын болса, осы нәрсені пайдалансаңыздар болады. Осы жерде названиясын белгілерін етем. Мысалы, бүгінгі сабақта немене болады? Неде ақпарат технология деп қояйық. Электрондық оқулық туралы. Электрон оқулық туралы барлығына емес, енді посылка бойынша сағат неше болды? Уақытымызды аз қалды. 35 деп қоя салайық. Үлгіреміз бе? Үлгірмейміз бе? Көреміз. Үлгірмесек, ертең тағы жалғастырамыз, үлгірмесек. Видео не для детей. Енді бұл жерде тағы да видео не для детей создать немене? Трансляция деген. 20 август күні электронды оқулық туралы. Енді үстін басам. Үстін басып. Осы жерде бір ескеретін нәрсе бар. Үстін басқаннан кейін, мына жерде ақырында анықтап қарасаңыздар, ключ трансляция деген тұр. Ключ трансляция деген. Осыны копировать етіп алам. Бұны мына көруге де болады, мысалы не? Көруге. Бұны негіз көрсетуге болмайды, хакерлер кіріп кетеді. Көздің үстін басқасаңыздар көруге де болады. Осыны копировать етіп алам. Енді жаңағы OBS-ге барам. Осы жерде настройкаға кірем. Настройкаға кіріп, вывод деген түріне. Вещами деген. Осы жерге немене? Жаңағы ключті вставить етем. Себебі не? Анжақта YouTube-пен OBS-ді не істеуім керек? Қосуым керек. Сол үшін кілттерін. Әрбір пландаған кезде кілт өзгеріп отыруы мүмкін. Мысалы, бір кілт сап қойдым, болды деген нәрсе жоқ. Мысалы, бүгін сабақтың алдында осыны көшіріп аласыз да, осы жерге қоясыз. Қалған еш нәрсе өзгертудің қажеті жоқ. Окейді басасыз, болды. Енді мысалы ретінде. Қазір уақытымызда бітіп қалды екен, біткенше айта берейін. Ертең тура осы жерден жалғастырамыз, Осы жерде жаңағы мына поделиться деген кнопканы басам да, осының копировать етіп алып, жаңағы сіздерге жіберме болады. Немесе студенттерге жіберем. Сонымен уақыт толғаннан кейін. Оқушылардың сынып жетекшілері, оқушыларыңызға бүгін осының копировать етіп алам да, жаңағы неменеге жібереміз. Жақсы, онда осы жерден кішкене тоқтатайық та, онда ертең осы жерден жалғастырамыз. Ертең осы жерден тура осы жерден жалғастырамыз. Яғни YouTube пен OBS-ді қалай қосу керек. Себебі 2 сағат, 3 сағат бір семинар өткізетін жайттар болып қалады, сөйлейтін жайттар сол кезде осы бағдарлама бізге аудай керек. Енді оған таңертең таза баспен отырайық, өйткені әзір кішкене ақпарат көп болып кетті. Сіздерге де көп болып кетті ақпарат, қабылдау кішкене қиын, қорыту керек. Асқазан тұрып қалмау керек, тамақ ары қарай сіңу керек денеге. Сол үшін енді әзір уақытта болды. Бүгінгі сабаққа белсене қатысып, 8-де қатысып отырғандарыңызға, барлықтарыңызға алғысым шексіз. Үй тапсырмасын тағы да қайталап айтам, орындап отырамыз. Өздеріңіз бір
сабақтарыңыз, пәндеріңіз бойынша бір сауалнама құрастырып жібересіздер. Өздеріңіздің пәндеріңіз бойынша бір сауалнама құрастырып. Тест құрастырып, бетім жарық болады. Менің де бетім жарық болады. Сондықтан да жаңағы ақшаны қуып кеткен жағдай емес бұл жерде.